Областың санитарлық бас дәрігерінің қаулысына сәйкес, ата-аналардың өтініші бойынша 1-5 сыныптарда 2936 кезекші топ ұйымдастырылады. Алайда Көкшетау, Степногорск қалалары, Жақсы, Атбасар, Бурабай аудандары бұл тізімге кірмейді. Это, конечно, связано с тем, что... Бұл әрине, бес аймақтың эпидемиология жағдайына байланысты. 11 қарашада COVID-19 вирусын жұқтырудың 41 дерегі тіркелді. Оның 19-ы оқушылар арасында. Вирус жұқтырушылардың көбі Көкшетау қаласынан, Жақсы ауданында 12, Степногорск және Атбасарда 2-2-ден, Бурабай ауданында 1 адам коронавирус жұқтырған. Сондай-ақ, мұғалімдер арасында коронавирус инфекциясын жұқтырудың 7 дерегі тіркелген. Көкшетауда 4, ал Біржансал, Бурабай және Жақсы аудандарында 1-1 жағдайдан анықталды. Жалпы 1-90-ның қорытындысы бойынша оқу үлгерімінің көрсеткіші өткен жылмен салыстырғанда 8%-ке өскен. Гүлмайдан Нұржанқызы, Зарина Дүйсекеева, Азамат Бекмағамбетов, Көкше ақпарат.